Сәлем достар, бүгін сіздерге салмақты азайтатын 5 қағида мен тез арықтау үшін тоңазытқышта болу керек 5 өнім және сіздерге тез арықтауға ықпал ететін 5 тағамды айтатын боламын. Сіздерден қолдау, комментария қалдырып, лайк басып, жаңадан қосылған болсаңыздар каналыма тіркеліп, шетіндегі қоңыраушаны басуды өтінемін. Салмақ жоғалту теріс энергия балансын калория тапшылығы сақтаумен тығыз байланысты. Мұны айту оңай болғанымен калория тапшылығын сақтау өте қиын болуы мүмкін. Сондықтан біз осыны ұстануды көмектесетін маңызды 5 қағиданы ұсынамыз. Бірінші қағида ұйқы. Егер ұйқыңыз дұрыс болмаса, аштық гормондары қалыпты жұмыс істемейді. Тамақ жеуге құмарлық артады және қозғалу үшін энергия болмайды. Сол себепті ең алдымен ұйқы режимін қалыпқа келтіру керек. Екінші ақуыз. Денедегі бұлшықеттің мөлшері маңызды. Бұлшықеттің жұмысына және оның жиналуына ақуыз әсер етеді. Тамақ құрамында ақуыз болуын ескеріңіз. Үшінші күш жаттығулары. Бұлшық еттерді ұстап тұру үшін көбірек энергия қажет. Бұлшық еттеріңіз неғұрлым көп болса, жаттығу жасамаған кезде соғұрлым көп калория пассивті күйіп кетеді. Бір күнде қаншалықты көп калория жауға болады, соғұрлым жетіспеушілік ықтималдылығы жоғары болады. Барлығы бір-бірімен байланысты. Төртінші кардио. Кардио жаттығулары салмақ жоғалту үшін 100% қажет емес, бірақ олар күнделікті калория жоғалтуға жақсы көмектеседі. Сондай-ақ стресті азайтып, жүрек қан тамырларының жұмысын жақсартады. Бесінші нян. Дене жаттығуларын тұз тұрмыстық белсенділікке жұмсайтын энергия бар. Оларда физикалық белсенділік түрі. Сол себепті жұмыстан шыққан соң жаяу жүруге қозғалуға назар аударыңыз. Сондай-ақ жеткілікті мөлшерде су ішу және стрестің төмен деңгейін сақтау өте маңызды екенін айта кеткен жөн. Дұрыс тамақтану әдеттерін қалыптастыру үшін ең алдымен үйге пайдалы өнімдер алып келу керек. Тоңазытқыш есігін ашқан кезде көз алдыңызда пайдалы өнімдер тұрса, солардың бірін алып жеуге ықтималыңыз жоғары болады. Әрқашан үйіңізде болу керек арықтауға көмектесетін 5 өнімді ұсынамыз. Бірінші жұмыртқа. Жұмыртқадан көптен тамақ пісіруге болады, бірақ арықтау үшін оны суға пісіріп жеген дұрыс. Жұмыртқадан дайындалған таңғы ас тәбетті бақылауда ұстауға көмектеседі. Оның калориясы аз, және ол ұзаққа дейін тоқтық сезімі сыйлайды. Екінші көкөністер. Тоңазытқышта көкөністердің бірнеше түрі болуы керек. Оларды шикілі жеуге, салатқа қосуға, гарнир ретінде қолдануға, смузи жасауға болады. Көкөністер порцияға қосымша көлем береді және ағзаны дәрумендермен қанықтандырады. Үшінші маусымдық жеміс жидектер. Тәтті бірдеңе жегіңіз келген кезде печенье немесе шоколад емес, маусымдық жеміс жидектер жеңіз. Салатқа арналған сапалы тұздық. Көпшілік диета кезіне майын жеуге болмайды деді де, оның орнына өсімдік майын қолданады. Алайда өсімдік майларының калориясы одан да көп. Ал салаттарға арналған дайын тұздықтардың ішінде консерванттар мен майлар бар. Сондықтан салатқа тұздықты өзіңіз дайындаңыз. Мысалы, салат дәмін жақсарту үшін лимонның суын пайдаланыңыз. Сондықтан үнемі қол астында цитрустары болу керек. Құрамында ақуызы көп өнімдер, йогурт, сүзбе секілді ақуызға бай өнімдер, пайдалы тіске басарлар. Ақуызға бай өнімдер арықтауға көмектеседі, және олардан кейін ұзаққа дейін тоқ жүресіз. Салмақты азайтатын 5 қағида мен тез арықтау үшін тоңазытқышта болу керек 5 өнім айтылды. Енді сіздерге тез арықтауға ықпал ететін 5 тағамды айтатын боламын. Сапалы және тиімді арықтау үшін тамақтан бас тарта алмайсыз. Тек диета мен порция мөлшерін қайта қарау керек. Дұрыс өнімдердің пайдасына таңдау жасағаннан кейін аш болмай артық салмақтан құтылуға болады. Таңғы асқа арналған 5 тағамды ұсынамыз. Лосос және авокадо. Мұндай таңғы ас қымбат, бірақ салмақ жоғалту үшін өте тиімді. Лососты қымбат десеңіз, оны орнынан майшабақ таңдауға болады. Бұл балықтың құрамында омега 3 май қышқылдары және жеткілікті ақуыз бар. Бірақ авокадоға балама жоқ. Ғалымдар адамдардың жарты авокадо жеген кезде 3 сағат бойы қайтадан тамақ жеуге құштарлығы 40%-ке төмендейтінін дәлелдеген. Ержанға қосылған сұлы жармасы америкалықтардың зерттеуі таңғы асқа сұлы ботқасын жегеннен кейін зиянды асты, мысалы фастфуд жеуге және жеңіл тамақ ішуге деген ұмтылысты айтарлықтай төмендейтінін көрсетті. Диетологтардың айтуынша, сұлы жармасы құрамында талшықтардың жоғары болуына байланысты аштық сезімін тамаша қанағаттандырады. Ас қорытуды баяулатады және ұзақ уақыт тоқ қалуға мүмкіндік береді.
Бул жармасына 2 ас касык табигый кансыз жер жаңгак майын кошоп, сизге акууз менен майдын пайдалуу комбинациясын береди. Таңгы астан соң 1-2 сааттан кийин печени немесе токашый алмайсыз. Йогурт жана жидектер. Салмак тастоо үчүн табигый кансыз йогурт жана жаңа пишкен жидектер таңга аска өтө ыңгайлуу. Зерттөө йогурт жейтиндердин дене салмагынын индекс төмөн болатынын, аз салмак косатынын белги кичинешке жана витериалды майдын аз болатынын далилдеди. Жидектер флавоноиддер деп аталатын пайдалуу антиоксиданттарды камтыйтын, акуузга бай йогуртка тамаша семилүү болот. Зерттөөчүлөрдүн антиоксиданттарды бар таамдар салмакта сактоого жана семиздиктин алдын алууга көмөктөшөтүнүн аныктаган. Түрлү дәмдеуш кошулган шымыртка зерттөөгө сәйкес, шымырткадан жасалган таңгы ас көмүрсуларга караганда пайдалуу жана салмак жоголтууга ыкпал этет. Таңгы аска шымырткага бир нече тамчы ыстык соус немесе аша дәмдеуш кошулса, салмак жоголтуу 2 эсе оңой. Зерттөөчүлөр 1-2 шымшым кызыл буруш казырдын өзүндө табиетти төмөндөтөтүнүн жана тамактангандан кийин көп калорияларды жабууга мүмкүндүк беретинин аныктады. Чия тукумы жана көкөністер тез салмак жоголтуу үчүн майлардын, акууздардын жана көмүр суулардын теңгеримин сактоонуз керек жана талчыкты тутунууну көбөйтүүңүз керек. Бул бардык диетологдор эсте сактоону сурайтын эрежелер. Журнал of Nutrition журналында жарыяланган зерттөө диетаны талчыкты тәүлүгүнө небары 4 граммга көбөйтүү аркылуу сиз диетаңызды өзгөртпөсөңүз да 6 айда 2 кило салмак жоголтууга болотунун көрсөттү. Таңгы аска 1 аз касык чия тукумун жеу пайдалуу. Унун курамында 5 граммга дейин талчык бар, бирок чия тукумдарды чайноодун кажети жок. Аларды айранга немесе йогуртка кошсоңуз, тыпта жаксыраак чияны кез келген көкөнүскө кошсоңуз болот. Бул өнүм дөрөмөндөргө, минералдарга, антиоксиданттарга бай. Сиздерге берген акпаратым унаса, каналыма тиркелип, лайк басып, комментарий калдырып, шектеги кооролушуна басууну унутпаңыздар.